Пандемия Қазақстан ғана емес, бүкіл әлем елдерінің білім беру жүйесіне кедергі келтіргені анық. Мектептер, жоғары оқу орындары қашықтан оқытуға көшті. Болашақ бағдарламасымен шетелге оқуға түскен 100 студент биыл оқуын жалғастыра алмай қалды. Олар білім алуды тек келесі жылдың қаңтар айында немесе көктемгі семестрде жалғастыруға мәжбүр. Мұны білім және ғылым министрлігі растап отыр. Шетелге оқуға түскен қалған студенттер қалай оқып жатыр? Шәкіртақы беріліп жатыр ма? Әріптесім Индира Жалқайдарова айтып берсін. Эти вот шапочки, все это так волнующе. Да, вот этого не будет, к сожалению. Не отменили церемонию вручения дипломов. Болашақ бағдарламасымен оқуға түскен Асия Дисалиева әлемнің үздік ғылыми зерттеу жоғары оқу орындарының бірі Ұлыбританиядағы Уорвик университетінде білім алып жүр. Биыл бітіреді. Бірақ диплом пошта арқылы алады. Өйткені пандемия кезінде Лондонға бару қауіпті. Hi, so how are you doing? I'm fine, thank you. How are you? I'm great. How is current? Асияның мамандығы журналист. Қазір магистратурада коммуникациялар бағытын таңдап, білімін шыңдап жүр. Қашықтан оқу денсаулыққа қауіпсіз. Дегенмен ғылыми тәжірибе арнайы зерттеу репортаждарын жасауға толық мүмкіндік берілмейтіні белгілі. Кейіпкеріміз Лондондағы үздік телеарналардың бірінен тәжірибеден өтуге жолдама алған. Алайда ол арманының да жүзеге аспайтын түрі бар. 5 часов разница между Казахстаном и Великобританией. Они... Ұлыбритания мен Қазақстанда уақыт айырмашылығы 5 сағат. Кейде түстен кейін, кейде кешқұрым онлайн форматта сабақ оқимын. Бір топта бірнеше елдің студенттер оқиды. Оларда уақыт әр түрлі. Кейде ұшу, кейбіреулер бала шағасын уата алмай сабаққа қатысады. Өзге де жағдайлар бар. Онлайн оқытудың қызықтары жетерлік. Десе де дәстүрлі оқуға жетпейді. Оқу сапасына әсер бар. Мен мәселен оқуымның тәжірибелік бөлігін жүзеге асыра алмайтын болдым. Жалпы биыл күзгі семестрде болашақ бағдарламасымен оқуға түскен 637 қазақстандық оқуын шетелде жалғастыруы тиіс еді. Қазір олардың 400-ден астамы білім жолын қуып, кампустарда онлайн және офлайн форматта оқуға кірісті. 46 студент елде қалды. АқШ, Ұлыбритания, Қытай, Австралия, Ресей секілді елдер қашықтан оқытуға ғана рұқсат берген. Эпидемиологиялық жағдай тұрақталып жатса, бірден дәстүрлі оқуға көшіріледі. 100-ге жоқ стипендиаттарымыз сол мүмкіндіктің жоқтығына байланысты қазір оқуларын келесі семестрге, көктемгі семестрге көшіру арыздармен бізге шығуда. 77 стипендиатымыз олар бойынша қазір біз оқуларын тілдік дайындықты ұйымдастыруды 21 жылғы қаңтарға дейін қазір уақытша кейін шегерудеміз. Я оқушынында инемен құдық қазғандай ақ болып тұр. 100 студент білім сапасы төмен болады деген уәжбен оқуын кейінге қалдырып отыр. Ал елде қалып ақ қашықтан оқып жатқан студенттердің шәкіртақысы әлдеқайда азайды. Дегенмен салалық министрліктің бұйрығы арқылы оның көлемі қазақстандық нормаға сәйкес болады. Қазақстан шеңберінде бекітілген норма, соның ішінде 280, яғни оның 150 мыңы тамақтануға, 130 мыңы тұруға бөлінетін 280 мың нормасымен шәкіртақыны алатын болады. Айта кетейік, карантин жағдайына қарамастан елімізде болашақ халықаралық стипендиясына үміткерлерді іріктеу жалғасын тапты. Толық автоматтандырылған форматта. Құжат қабылда 31 қазанға дейін жалғасады. Индира Жылқайдарова, Азамат Сәметов, қорытынды жаңалықтар.